Бас пен мойындағы онкологиялық ауруларды ерте анықтану мақсатымен тексерістен өткен 1335 адамның 38-інде қатерлі ісік анықталды. Обыр белгілер байқалып, олар қайта тексеріске жіберілді. Астана, Алматы, Қарағанды және Өскемен қалаларында өткен онкологияға қарсы апталықтың қорытындысы осындай. Елімізде бас пен мойын обырына ерте диагноз қою мақсатымен қолға алынған еуропалық апталық осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Вообще ежегодно в Казахстане. Жалпы Қазақстан бойынша жыл сайын 1700 адамның бас пен мойнында қатерлі ісік пайда болады. Өкінішке қарай олардың тең жартысы 3-4 сатыда ғана белгілі болып жатады. Маусым айында біз Қазақстанның 4 қаласында 500-ге тарта тіс дәрігерлеріне, лор мамандарына, онкологтарға, терапевттерге арнап, арнайы оқу апталығын өткізіп, оларға обырды ерте анықтаудың тәсілдерін үйреттік.